Assalamu alaikum kadırlar ağayın. Sörü aldında tağı da özleriniz ben kavuşkanıma kuanıştamın. Mınau kelip jetken ulustun ulu günü, jıl bası, kün men tün teñelgen Nauruz aylarınız, Nauruz merekeleriniz kutlu bolsun. Ya köktüm küllü tabiqatka bükül älemge ülken jañalığın sıylağanındai, osudan top tuğra 100 jıl burun, yağni bir gasırdın aldında 1921 jıldın Nauruz ayında Kazak'tın dansalı küyüşüsü Dül-Dül Tayır Belgibayulu Altay aymağının Altay kalası Abitan elde mekeninde ömür esigin aşattı. Mine osu sanakpen esepdegende däl biyil ataqtı Tayır küyüşüge bizden kadırlı ulumuzga 100 jıl yağni bir gasır tolıp otur. Kazak muzika mädeniyetine, Kazak küy önörünü ağaral bastatkan äygülü küyüminen Ölşöğüsüz ülüs kosuk etken Tayır babamızdın 100 yıldığın kalay gana ünsüz ötküzüyük. Önördü süygün, küydü süygün bir azamat retinde bugün Tayır babamızdın 100 yıldığın atap ötüdü. Altın kordağı saktalgan materialdar negizinde Tayır babamızdı iskalı şağın, xabarın, filmin şasaudu jön gördüm. Tayır babamızdın 100 yıldığı kutlu bolsun. Осы бір мерейлі жылды ғасырлық тойды еске ала отырып, күмбір-күмбір бір ғасыр атты еске алу хабарымызды жасадық, қабыл алыңыздар. Tur eldenege öpbülügün Kazakpın küysüz bürlüp köktümügün Altaydan beysen boy men şertbeleze Arkadan kurmanğazı tökbülügün Bir küy bar Ağaral dep atalatın Ülkönnen kişiden de batalatın Ezile ertis aqsa jar uşaqtap Közüne tıñdağan jan jasalatın Ne degen 90 tolğau sezimedi Tayırdın közümedi Özümedi, bul jerdin adam tügül aŋdarı da bul küydü tıŋdap jatıp közüledi. Küy şölgön joq jıldardın sol direŋi, soğıp tur dombırada jan jüregi, Kasem men Jamilaga serik bolup, şaup jür karlıq baytın sal gürüŋi. Белгибайұлы кім еді деген сауалға әрбір қазақ баласы ойланбастан Тайыр Белгибайұлы даңсалы күйші күй мәдениетімізге, күй өнерімізге үлкен үлес қосқан үлескер ретінде бағалап жауап беруі әбден табиғи. Бірақ Тайырдың өнерден былайғы өмірі қалай болды? Тайыр осы бір биікке қалай жетті? Ол өмірде кім болған деген әрбір Tayırdı süyötün kazak urpağının arjağında ülken bir saval turu tabiqi. Sol üşün mınau bir gasır tolıp jatkan mereyli sätte Tayırdın önörünü ömürünü de öñilip Tayır turalı Tayırdı köre kalgandardın aytıp ketken äŋgimesi negizinde Tayır turalı zerttewler jazılgan makalalar negizinde bugün özlerimizge Tayır babamız turalı azdı köptü sır şertkim kelip otur. Мынау кітап 20-шы ғасыр жұңғы қазақ сазгерлері деген кітап. Осында Тайыр бабамыз орын алған. Мына жағында Кәсімбай Құсайынұлы, мына жағында отырған кісі осы бір ғасыр болып отырған, 100 жыл толып отырған біздің күйші бабамыз Тайыр. Тайыр бұл үлкен томға, бұл өнер томына бекерден бекер кіріп отырған жоқ. Үлкен үлескер болғандықтан да осыған кіріп отыр. Тайыр Белгибайұлының балалық шағы тым тарғалаңда
өте қиыншылықта өткен. Тайырға осы бір күй дейтін қасиетті өнер ғайыптан келіп қона қалғаны жоқ. Үйдің жақсы болуы ағашынан, жиен жақсы болуы нағашынан деп бабамыз қазақ айтқандай, Тайырдың нағашысы атақты күйші Нұртаза Киікбайұлы болатын. Нағашы атасының алдына алып шерткен домбырасының қоңыр әуендері құлағына қалса керек. Оның үстіне әкесі Белгібай ақсақал да өзі аздап домбыра шертетін, ағаштан түйін түйетін шебер болған. Әке шешесінен кішкентай кезінде айырылып жетім қалған Тайыр жеңгесі Зағиланың қолында ер жетеді. Кейін ат жалын тартып мінгеннен кейін тіршілік үшін Тайыр малайлық, жалшылық, кен қазушылық тіршілік үшін барлық жұмыстарға боғанасы қатпастан шегіліп жүре береді. Бірақ кішкентай сәби күнінен тыңдаған қоңыр домбыраның әуені оның бүкіл жүрегіне табиғатына сіңіп кетсе керек. Ол домбырашылық, күйшілік өнерін армандаумен болады. Тайыр қандай бір қиын күндер болса да домбыраға деген, күйге деген махаббатын суытпаған. Қой жайып жүрсін, мәйлі ауыр жұмыстарда шегіліп жүрсін, қолына домбыра түсе қалса, халық күйлерін шертіп, күй шерте білетін үлкен ақсақалдарды іздеп, халық күйлерін көкірегіне құйып, құлағына сіңіріп өседі. Осылайша Тайыр 20 жасқа келген кезде күйдегі алғашқы тұсауын кесетті. Ол әңгіме былай еді. Ел жайлауға көшіп бара жатқан шақ көктемде жол жөнекей Тайырдың алдынан бір ақ құйрық торғай кезігеді. Ақ құйрық торғайдың шырпыр болып, тастан тасқа секірген әрекеті, оның шырылдаған дауысы Тайырға ой салады. Сол торғайдың әрекетіне қарап, оның сол кездегі бейнесіне жан дүниесіне үңіліп, Тайыр алғашқы күйі ақ құйрық торғайды шығарады. Осылайша 1946 жылдан кейін Алтай аймақтық әкімшілік мекемесінде, сосын Жеменей ауданында, одан айланып Алтай аймақтық ойын-сауық үйірмесі құрылғаннан кейін сол арада жұмыста болады. Алтай аймақтық ойын-сауық үйірмесінде келіп істегеннен бастап, Тайырдың өнердегі жолы ресми басталды деуге болады. Бұл арада домбырашы, әктер тағы басқа міндеттерді атқарып қызметте болады. Тайырдың өнер жолына бір үлкен есік ашқан баспалдақ болған мына бір уақиға еді. Ол 1954 жылы Жүңгө қазағының өмірінен тұңғыш рет алынған Хасен Жәмила фильмі болатын. Тайыр Белгібайұлы осы Хасен Жәмила фильміне шақырылып, осында Жақан ролын сомдады. Және Хасен мен Жәмиланың өздерінің адал махаббатын қорғау жолындағы қашқан сәттерін бейнелейтін сал күрең күйін жаратып, өзі орындап, киноның арқау етіп шертті. Осыдан ары Тайырдың өнер өлкесі, өнер кеңістігі тіпті де кеңей түсті.
көрмесе тап. Ну, тауға барып тығыламыз. Осы Қасен Жәмиле фильмін ауызға алып отырған сәтте мына бір мазмұнды да қоса кету артық емес деп ойлаймын. Ол болса осы Қасен Жәмиле кинофильмінде шертілген Салгүрен күйі. Салгүрен күйі хақында кейін көптеген талас тартыстар ұқсамаған пікірлер болды. Көптеген мақалалар да жазылды. Бұны бірі зерттермендер халық күйі десе, бірі тайырдың күйі деді. Бірақ айланып келгенде бұл ең таңбасы айқын сол фильмде Тайырдың өз қолымен жаратқан халық күйлері негізінде, халық күйлерінің дәстүрі негізінде жаратқан Тайырдың өз күйі екені анық. Бұл туралы сол Хасен Жәмиле кинофильмінде Тайырмен бірге болған актер, әйгілі көркемөнерші Мәлік Шипанұлы Ақсақалдың мына бір әңгімесіне назар салайық. Тайырдың ұлы өнері ол асқан домбырашы. Оны бір мектептен оқытып алған жоқпыз. Я болмаса оны бір тәрбиелеп жетістіргеніміз жоқ. Оған Құдай ана халқынан берген. Халқы оны тәрбиелеген. Халқы оны жетістірген. Сондықтан Тайыр халықтың өнерпазы. Тайыр өмірінде бай болған емес. Тек қана Хасен Жәмиле фильміне келгеннен кейін Тайырдың тұрмысына қарап, Тайырдың қасиетін танып, соның кейін еңбегіменен, мағашыменен еңбегіменен күн көрді. Жарылқап кеткен ешкімді көргенім жоқ. Өйткені ол менің қолымды істеді ғой. Мен қазақ театрының бастығымын ғой. Мен Іле театрының көркемөнерін басқарушы адам ғой. Менің жауабым да күшті. Бұдан басқа дәулет көрген жоқ. 1954 жылы мына Шинжан қазақтарында тұңғыш рет алынған фильм Қасен мен Жәмиленің фильмінде бас рөлдердің бірі Жақанның ролын алып шыққан. Сонымен бірге осы киноның ішінде, киноның қажетіне сай, мына Қасен мен Жәмиленің босанып шығып, мына түрмеден қолдан босанып шығып, тауға шығып бара жатқан кездегі бұлардың көңіл күйін бейнелейтін бір күй қажет болғандықтан сол киноның музыкасын жазушы Шихусай деген композитор Тайырға міндет береді. Сен осыны бейнелейтін бір қазақтың күйін жасап шық дейді. Сол киноға қатынасып жатқан Тарғыбатай аймағынан келген атақты композитор, сазгер, үлкен өнерпаз Кәсімбай Құсайынұлы деген атамыз бәрі сол киноға бірге қатынасады. Және сол Кәсімбайға сол киноның ішінде бүркіт сілкіндіру күйі деген күйі болған. Соны соған бір күй жасап шығуға міндеттейді. Сонымен осы екі өнерпаз Тайыр сол кезде Салгүрен күйін жасап шығады. Әзірге шертіліп жүрген. Кәсімбай мына Саймақтың Сарыөзені деген күйі болған, соны біраз өңдеп өзі орындайды. Сол кезде бір күт сілкінеді. Осында сол киноның үшінде бұл өте әсерлі бір керемет көріністер болған.
Al endi osu Salgıran küyüne kıskaça toxtalıp keteyin. O Salgıran küyü keyin mına Tayır 68 yılı sol gezeg solsuzluk sayasattın kesirinden tömünge tüsüp keteydi koy. Keyin osu Mediyet Tönkörsü gezinde ma son sonunda bul kalk küyü dep bire erkim ertel jariyelep jürü. Äsiresi mına kebir mına sakanadagı änçiler, bişiler osu Salgıranga kara jorgan aralaştırıp aytıp keteyin osu biylep сөйтіп жүрген жағдай бар. Бұл жөнінде Салгүрен күйі жөнінде бірталай мақалалар жазылған. Мәселен, мына Кәсімбай ақсақал бір мақала жазылған Тайырдың күйі екендігі жөнінде. Мына Сәрдисәді Оқасұлы әйгілі ақын жазушы. Осында бір мақала жазған Салгүрен иесі тапсыз екендігін. Соған қарамастан әзір Бұл осы Салгүреңді қалып күйі деп жүргендер де көп. Мен есімде мына Қазақстан мына мың күйдің ішінде осы Салгүреңді де қалып күйі деп кіргізіп жіберген сияқты біреулерін естісем. Осындай жағдай. Бұл Салгүрен Тайырдың төл тумасы. Тайырдың бірінші реткі күйі Ақ құйрық торғай деген күй болатын. 1940-cı yılların içinde yaşasın. Bana Salgıran sonra 54. yılda yaşasın ikinci uyu koy. Yani bana Salgıran'ın sol evvelki negizgi küyü mınanday. Ben bana da Tayır'ın özünden ürün gün. Sabahınca oranda vereyim.